Құрметті көрермен, эфирде сана мен сапа бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Жанділдә мырза, Әжіғалиұлы Жақыпов. Енді Жанділдә мырза, бізге қонаққа қош келдіңіз. Шындығында да енді айтайық, бұл ерекше қонақ деп айтып отырғаным, құрметті көрермен, бізге енді бір сәті түсіп, осындай Қазақстанға танымал, белгілі бір үлкен жаңалықтың басында тұрған адаммен сұхбаттасу мүмкіншілігі болып отыр. Әрине біз бір сағат көлемінде таратып әртүрлі сауалдар қоямыз. Шындығында да бұл негізгі еңбегіне дегенде атағын мына жерде оқысақ, ол енді бір 10 минут кетеді. Негізгі бір бас бұл кісінің негізгі еңбегінің үлкен басқарып отырған мәселесі бұл Қазақстан медиаторлар одағының бас директоры. Бұл медиатор деген не? Бұл медиаторлық Қазақстанда қалай дамыды? Жалпы өзіне, міне осы жайында бүгін біз құрметті қонағымызбен әңгіме сұхбатты құратын боламыз. Шындығында да, ал енді біздіңше осы үлкен тақырыпқа бармай тұрғанда сізге айтайын дегенім, осы жолға өзіңіз қалай келдіңіз? Жалпы менің білуімше ақпараттардан сіз тек қана Қазақстанда емес, мына Ресейде де тұрғансыз ба? Осындай бір мәліметтер бар. Тарихшы болғансыз ба? Сіз өз сотсыз ба? Бұл өте күрделі нәрсе өз келеміз. Соқтан мұнаның алдындағы әңгімеге өзіңізге бір бойлап, өзіңіз жайында қысқа біздің мұна семейліктерге, мұна Абай еліне келіп отырғанда өзіңіз таныстырып өтіңізші. Жақсы, негізі өзім шыққан тегім кіндігімнің қанаққан жер Қызылорда облысы Арал ауданы. Сосын армиядан кейін неге сол заңгер болам деп бет бұрып, осы заң саласын кішкене ұнатып жүрдім мектепте оқығанда тағы. Сол неде Ресейде Саратов қаласында арнайы заңгерлік институт бар, арнайыланған. Сол институтқа түсем деп бет бұрып бардым, бірақ енді білім мектепті қазақша бітірдім толығымен. Сосын нені оның алдында кішкене өзде техникум дейді қазір колледж. Оны қазақша бітірдім неде Шымкент қаласында. Енді орысша тапсыру кішкене қиынға түсті. Бірақ бір жыл дайындалып, келер жылы сол орысша емтиханнан өтіп, неге тарих факультетін тапсырдым. Заңгерлікке кішкене нем жетпеді. Білім жетпеді тағы деген орыс тілі жағынан кішкене қиналдым десем өтірік айтпайтын шығармын. Сосын сол жерде неге оқуға түсіп, сосын сол жерде өзде кешкі оқу формасы бар еді. Сол кешкі оқуға, кешкі сабаққа нетіп, кешкі факультетке жазылып, вечерний факультет. Сосын сөйтіп жүріп жұмысқа тұрдым. Сол ішкі істер министрлігіне қызметке қабылдандым. Сол Саратов қаласында. Сосын сол жерде бірінші балам дүниеге келді. Онан соң бір кішкене жағдайлар болып, отбасымда жағдайлар болып, сонымен нетке 92 жылы Қазақстанда мигранттар туралы заң, көші-қон туралы заң бірінші шықты. Сол заң шыққан күні неге еңбек министріне Кәрімов деген азамат еді өзде. Соның атына хат жазып, хат жолдап, одан хат алдым, барлық қайту жолыңызды бәрін көтереміз, келгесін пәтер береміз, тағы деп. Сонымен семьямды арқалап, осы еліме қайтып келдім. Міне қараңыз, жаңа қысқа ғана айтып отырмын, Жанділдә мырза, мен мынау сіздің бүкіл өткен нәрсені жолыңызды қарап отырсам, енді қазақтың тілімен айтатын болсақ, мына сіздің істеген еңбегіңіз, сіздің мына атақтарыңыз, қазақтың қарапайым тілімен айтсақ, атүркөтеді, мұны халықаралық деңгейде, соның кейін мынау елбасының үлкен идеяларына байланысты бір жаңа бағыттың басында тұру деген, мен енді білмеймін, ол жауапкершілігі бар, оған бір жау жүректіңіз бар ма? Сол абасынан көрініп тұр ғой сіздің тұлғалық, сол қазақ мектебін бітіріп, сонау біздің қасиетті Қызылорда өңірінен шығып, анау Сарытау асып кетуіңіздің өзі де осындайға баратыңызды көрсеткен болу керек. Мына қарап отырмын, Саратовский государственный университет имени Чернышевского дейді. Одан бертін келе Алматыдағы өзіміздің Абай атындағы университетті бітіргенсіз, заңгер болып. Кейін мынау Болгария дейді, Испания дейді, тренер-медиатор дейді мысалға. Бизнес-тренер дейді.
Қысқасын айтқанда жаңағы менің сөзімнің жаны бар. Одан кейін мынау ТМД елдерінің экономикалық сотында Минск, Беларусь, вот солардың өзінде посредник дейді. Енді оны өзі айтты, осындай жұмыстар істеген екенсіз. Әрине бұл бізді қуантады. Әрине бізді қуантады. Сонымен бірге біз әрі жеке оны таратып айтамыз. Мынау сіздің басқарып отырған мынау Қазақстан медиаторлар одағының бас директоры екенсіз. Жалпы бұл өзі осының қысқасы бірден жұмысына кірісіп кетпей, осы медиаторлық па, жалпы осы үлкен бір бағыт біздің елде байқаймын басында сіз тұрғас. Қалай қалыптасты? Алдыңғы бір белгілері неден көрінді? Өйткені бұған жеке заң қабылдаудың өзі үлкен құбылыс. Сол өзі қалай басталып еді осы Қазақстанда? Негізі бұл еліміздің жаңағы 50 бәсекелес елдің қатарына қосылу, тағы сондай үлкен елбасының қойған үлкен мақсаттарының бір бұрышы десем қателеспеймін. Себебі халықаралық стандарттарға сүйенсек, кез келген адамның өзінің мемлекетінде жүріп, өмір сүріп жатып, даудамай, келіспеушілік пайда болған кезде тек қана сот, тек қана тергеу ғана емес, балама басқа жолдары болу керек екен. Оның құқығын, сол кезде оның адамның құқығы толығымен сақталады деп саналады екен. Себебі сотта өзінің ерекшеліктері бар соттың да, ол жерде құпиялық өтпеуі мүмкін, кейбіреулерді соттың мерзімі қызықтырмауы мүмкін, тез арада өз дауын өз қолымен шешу үшін міне балама түрі пайда болды, медиация деген. Бірақ бұл жерде де біздің бұл Қазақстанымызға судай сіңіп кетіп жатыр, себебі тарихқа көз шалсақ, осыдан бір ғасыр, екі ғасыр бұрын біздің елімізде, мемлекетімізде түрме деген болмаған, абақ деген болмаған. Билер, ақсақалдар, қазылар кез келген дауды өз қолдарымен реттеп, сөйтіп тым-тырыс, құдада тиыш, құдағайда тыныш қылып, әп-әдемі әрі қарай дами берген елдің қатарындамыз. Енді осы медиация тәсілі келген кезде, сол біздің қанымызда ол болғандықтан жаңағыдай дауды бір сөзбен бірге тас бар дейсіз ғой бізде. Бұл біздің елімізде судай сіңіп кетіп жатыр, себебі осыдан бірнеше жыл бұрын жаңа Минскіде, Белоруссияда, бүткіл осы ТМД елдерінің ішінде медиация қалай дамып жатыр, даму бағытын салыстырмалы түрде үлкен баяндамамен шықтым. Сол жаңа Минскіде экономикалық сотта. Сол жерде көрсеткенім, сол зерттеуді жүрген кезде таңғалғаным, біздің Қазақстанда медиация институты жақсылап тұрып дамып келеді. Прямо үлкен себептермен, үлкен қадаммен келеді. Басқа елдерге қарағанда. Ғалымдар айтады екен, сызықтың қисығын білу үшін қасында түзу сызық болу керек деп. Сол сызықты басқа елдермен салыстырғанда біздің Қазақстан керемет. Ал енді қараңызшы, мына жерде қазір біз медиатор деген кім, бұл қалай жүріп жатыр, оған әрі тоқталамыз. Соның кейін тағы мынаған мен қолыма ұстап отырмын, арнайы өзіңіз келе жатыр дегеннен кейін дайындалып, оны қағазға алып, бәрін қарап оқыдым. Соның бірі, мысалы біздің елде енді бұл мен әрине білем, мысалы жеке бір тұлғаның, сіз сияқты азаматтардың басшылығымен бір мәселені бастап жатса, бұл өзі кәдімгі жаңа өзіңіз айтқан 50 дамыған елдің қатарына кіреміз деген азаматтығыңыз деп. Сонымен қатар мені соншалықты таң қалдырғаны біздің елімізде осы медиаторлық туралы закон Республика Қазақстан дейді. Мен енді орысшасын алыппын. Бұл жерде сол кәдімгідей заң қабылданыпты. Осы заң қалай қабылданды? Бұл заңды қабылдау мемлекеттің қандай ерекшелігін білдіреді? Осы заңның төңірегінде бір тоқталып өтіңізші. Негізі бұл заңды сол жаңа неге Европалық ОБСЕ-ге төрағалық етер кезде, сол кезде бұл мәселе көтеріліп, сол 10 жылы қабылдануға тиіс деп ойлап едік. Енді нелерде депутаттар да сол жылдары жақсылап тұрып қарап, аяғында 11 жылы қабылданды, қаңтар айында. Ол заңның қабылдау себебінің бірі біздің жаңа айтып кеттім ғой, жоғарыда халықаралық стандарт тағы. Сонымен қатар кез келген тұлға өз дауы пайда болған кезде, ол дауды маманның көмегімен реттеп алған жағдайда, ол дауды өзі
шешкен жағдайда сол шешім нақты шешім болады екен. Басқа бір тұлға емес, сот емес, тергеу емес, тарап ол даудың ішінде өз жүргендіктен, соны өз қолымен реттеген жағдайда медиатордың көмегімен ол шешім нақты шешім болып саналады екен. Керемет. Сондықтан да осы заңды қабылдау форматында да көптеген сұрақтар көтерілді. Соның бірі осы заңды бітімгерлер туралы заң қыламыз ба деп, мәмлегерлер туралы заң қыламыз ба деген ұсыныстар болды. Алайда медиация туралы Қазақстан Республикасының заңы деп қалдырды. Себебі қазір бізге Қазақстанға Қырғызстан қарап отыр, Тәжікстан қарап отыр, Өзбекстан қарап, олардан қабылданған жоқ. Біз Орта Азияда, Қазақстан осы өңірде біз Қазақстан, біздің еліміз алғаш Азиядағы елдердің бірі болып қабылдап отыр. Керемет. Енді тағы қараңыз, бізге тағы да жауапкершілік. Анау елдер, көрші елдер қарап отыр. Бұл жерде медиаторлар екі аяғын тұрып кете ме, жүгіріп кете ме, дамып кете ме. Біз мықты нәтиже көрсетіп отырмыз. Соған мен өзім қуанамын. Міне, сондықтан да бұл заңды көрсету мына тәуелсіз елдің өзінің бір дамығандығын байқататын да фактор деп айтуға келеді ғой сіздің. Ал енді мысалы қараңыз, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, көптеген сіздің мақалаларыңызды оқыдым, соның ішінде қарағанда енді анықтап мына көрерменге айтайық. Бұл өзі медиатор өзі кім? Бұл сот емес, бұл прокурор емес, не болмаса бұл адвокат емес, не болмаса енді қараңызшы, бидеп айтайық десек, ол биде бір шешім шығарған, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Бірақ дегенмен де ол енді жаңағы сөзіңіз өз көңілге қонымды. Біздің қазақ елінде осы медиаторлықтың еніп кетуі ұлы далада қаншама сол өзінің мәселесін өзі шешіп, түрме болмаған дегенді айттыңыз. Халық арасында өз ақсақалдар шешкен дегенді айттыңыз. Бұның бәрі маған түсінікті. Сонымен бірге мен анық түсінбей отырғаным, қазір мысалға міне алайық, міне медиатор тұр. Осы медиатордың жерде ол сот емес дедіңіз жаңа. Адвокат емес, прокурор емес дедік, би емес. Медиатор кім ол өзі? Қалай істейді? Мысалы бір мәселе болды дау, жанында медиатор тұр. Соны түсіндіріп беріңізші маған. Негізі медиатор басқа нелерге жаңа өзіңіз айтып отқан тұлғаларға қарағанда, медиатор тұлғасы ол бейтарап адам. Ол ортақ келісімге келтіре алатын маман. Келіссөзді ұйымдастыра алатын маман. Кісімен сөйлесе алатын маман. Кез келген тұлғаның бойында, тұлғаның үш бірдей организмінде, денесінде үш бірдей участок бар. Ол участок адамға бағынбайды. Адамға бағынбайды, қарын бағынбайды, көз бағынбайды, ми бағынбайды. Сол жаңағы дауға қатысушылар, олар да тұлға, олар да адам. Солардың немен жұмыс істейтін маман медиатор. Солар өзінің несіне байланысты біліктілігіне сүйене отырып, соларды дауға қатысқан тұлғаларды басқарып отыратын адам маман медиатор. Бізді шетелдерде үндемес сарапшы дейді. Үндемей отырып, тараптарды ортақ деңгейге шешіп бересіз. Өзімде бір жеке жағдай не болды, медиация не болды, бір таныстарым жүгініп, олардың бір несі бар екен, қарындасы. Ол қарындасы кішкене баласы бар. Сол баласымен бір клиникаға түскен, больницаға жатып шыққан. Бірақ сол больницада, сол емханада көрсеткен ем оған балаға қонбадау деп шешімге келіп, сосын коммерциялық бір басқа бір клиникаға барып жатқан. Коммерциялық клиника айтқан, мынаның диагнозы дұрыс қоймаған, қателесіп кеткен, емдерін дұрыс алмағансыңдар. Біз сіздер емдеп береміз, емдеп берген. Сосын енді бұл әйел ағам, енді анасы ғой. Өзінің құқығын қорғайын деп жаңа неге жазады, бақылау орталығына жазады, нелердің медициналық қызметті бақылау орталығына. Олар анжақты тексеріп, қателік кетті деп, сол жердегі қызметкерлердің біреуіне ескерту береді, біреуін жұмыстан босатады. Бұл одан әрі тоқтамайды жаңағы баланың анасы. Маған ананың шығысымын қайтарып берсін дейді. Анау кеткен, елге кеткен, дәріге кеткен, тем более ақылы бөлмеге жатқан екен. Айтайын дегенім, сосын жүгінгендіктен мен өзім жұмысын бастадым. Ол кісіден арыз алып, екінші тарапқа жаңағы емхананың басшылығына
ұсыныс жасадым. Екеуін құпия жерде кездестірдім, бір кездестірдім, екі кездестірдім, ортақ келісті. Келісімге қол қойды, бір-бірін еще бетіне сүйіп қойды соңында, татуласқан соншалықты. Сосын мен танысымнан сұрамаймын ба? Анау қарындасым не айтты? Мен қарындасым айтты, өмірімде көзбен сөйлесетін адамды бірінші рет көрдім, ол мен туралы. Қандай керемет, медиаторлық құдіреті, әне. Үлкен рахмет. Қараңызшы, бұл енді әңгіме енді қызайын деп тұрған сияқты. Бізден жеке тұлғаларға, не болмаса мынау мектеп дәрежесінде басқаға да әлі таратып айтамыз. Мен бір болсын мынандай сұрақ келіп тұр, бәлкім дұрыс болмаса мен түзетесіз. Мысалы, біздің қазақ елі, оны басқа тұрған елбасы әлемді мойындатты көп жағынан. Соның бәрін айтпай, біреуін айтатын болсақ, мынау Сирия мәселесі. Вот сонда Сирия мәселесінде мынау дөңгелек столға ешкімді отырғызбай, бірін-бірі көрмей қырылып жатқанда келді, оған қуанған да болды, сырттан осылар не істер екен дегендер де болды. Бірақ дегенмен осы адамзат баласын қыратын мына сұмдықтан соғыс дегенді бір пәс тоқтатуға мына қазақ елі, оны басқа отырған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үлкен еңбек етті. Енді бұл халықаралық деңгейде мойындалған мәселе ғой. Осы медиаторлыққа жата ма? Бұл не өзі? Бұл ең үлкен дәрежедегі халықаралық медиацияға жатады. Деуге жатады, елбасымызды толығымен халықаралық медиатор деп айтуға болады. Толығымен болады. Оның алдында да саммит кезінде де елбасы 2010 жылы декабрь айында барлық жаңа Европа ОБС-ға кірген елдердің өкілдерін жинап, ел басшыларын дөңгелек столға жинады. Сол жерде бір-бірін көрісі келмейтін елдер бар. Сол моментке шейін айқайласып жүрген елдер бар. Бір-бірін амандаспайтын елдер бар. Солардың басшылары бір дөңгелек столда отыр. Бір күн, екі күн талқылау, соңында декларацияға бәрі қол қойды. Ол деген қандай дәрежелі, көресіз бе? Дөңгелек столға жинап, бір-бірі жау десек енді қателеспей шығармыз. Бір-біріне жау болып жүрген елдердің басшылары дөңгелек столда елбасы басқарып отыр, дөңгелек столда саммитте отыр. Бұл медиаторлыққа шыдамдылықта керек қой бұнда, мынау қарас? Шыдамдылық керек. Бұл жерде жаңағы авторитет дейді ғой, орысша айтқанда. Беделділік. Ол да керек. Себебі қараңыз, Сирия деп отырмыз. Сол соғыста, сол неде қатысты елдердің территориясында емес, біздің елімізде отыр. Біздің елде басқа ел. Тура медиаторлық жұмыс қылды. Медиатордың бөлмесінде дауласушы тараптар кездесті, 1 раунд, 2 раунд, 5 раунд қол қойды. Керемет. Қараңыздаршы, енді құрметті көрермен, сонымен бірге мынандай да сұрақ, бұның енді жаңалық болып отыр. Менің шын айтайын, өзіме жаңалық болып отыр бұның. Енді бұлай естуіміз бар, соған бұлай үңіліп қарамағанбыз ғой. Соны осы медиаторлық жайында осы қабылданатын кезде заң бірнеше жердегі өзі сөзінде елбасы мынандай мәселені айтты. Бұл заңды медиаторлар қабылдау керек. Неге? Өйткені бұл бір жағынан мына соттың соншалықты мол қарауға үлгермей жатқан жұмысын жеңілдетеді дейді. Осы рас па? Бұл қалай? Ондай да ойлар қоғамда бар. Негізі бұл жерде тағы да жаңағыға ақсет беріп кетейін. Бұл жерде елбасының басшылыққа алған ойларының бірі деп ойлаймын, ол адамның құқығын толығымен сақтау. Міне, мәселе қайда? Адам уақытын көп сотқа кетірмесін, сотқа барған ол өкілі керек, қорғаушы керек, тағы, ол дәлелдеп жүру керек, айлап, жылдап, тағы. Сотта көрмеңіз, 2 ай бойы қаралады іс ауданда, сосын келесі саты, қанша уақыт кетіп жатыр. Сол мен әр жағдайда медиациядан шыққан кезде, өткенде бір медиация өткіздім, 3 көрші, бөлмеге, тағы нелерге, кондоминиумға таласып жатыр. 3 сағаттай отырдым, кешкі сағат 5-те бастадым, кешкі сағат 8-де, 8:30-да уже келісімге қол қойды. И үйге келе жатырмын. Мен ойлаймын, егер осы медиатор болмағанда, келісім болмағанда, 3 көрші, ертеңгісін амандаспайды. Кешке бір-бірінің қал жағдайын сұрамайды. Есік тарс етіп жауып алады. Сөйлеспейді. Сотқа береді. Сотта жүріп жатқаныз. Неге? Мен
медиацияны ұсынған кезде тараптар айтқан, я көрейік, қатысып көрейік деген, сосын мен шақырылдым, сол жерде 3 сағат. Ал егер ол болмағанда, 3 сағат медиатор болмағанда, әрі қарай айлап, жылдап, сотта не бір артық сөздерді айтып көрмейсіз бе? Бізді осы медиация институтының нелерін сарапшылар айтады. Біздің келісімімізді. Бумага, на котором заканчивается спор дейді. Айқай-шуды бітіретін қағаз осы дейді. Ал енді сотта міндетті түрде шешім шығару керек қой, жайгіндей. Бір жағын айыптап, бір жағын дұрыстап енді. Екі жағын теңіп шығару ауырлау ғой, жерде келін кірмейді ол заңында. Сонда мына соттың өзінде де керемет болып отыр ғой. Сол медиаторлыққа барыңыздар деген ұсыныс айтып отыр ғой ол кісілер, да, кей жерде. Қазір сот тарапынан көптеген жобалар жүзеге асырылып жатыр. Қазір осы Жақып Асанов бастаған жоғарғы сотта ең күрделі, ең мықты десем қателеспеспін, ең мықты жобаның бірі сотқа дейінгі дауды реттеу орталығы ашылайын деп жатыр Қазақстанда. Бүгін ғана түске шейін Қызылордада бірінші несі қойылды, бірінші тасы сол орталықтың әкімімен кездесіп, жоғары соттың өкілдері келіп, сол жерге Қызылорда облысында сол ненің жобаның бірінші несі, жаңағы дом примирения дейді, татуласу үйі. Сол жерде, ол жерде адвокат отырады, ол жерде медиатор отырады, нотариус отырады. Сосын психолог отырады. Сөйтіп, сол мамандар бір жерде жиналып, кез келген дауды реттеуге, сотқа дейін реттеуге көмектеседі. Сіз енді мына жерде мәдениет сақтап отырсыз, осының барлығы мен өзім ойлаймын. Жанділдә мырза, сонда сіздердің еңбектеріңіздің бір нәтижесі деп қабылдаймын. Жағы елбасы жайында қандай тамаша айттыңыз? Шындығында ол кісі әрбір тұлғаның, жеке қазақстандықтардың мәселесі тезірек шешіліп барсын деп ана жағы айтып отырғаны, сотқа дейінгі даудамайды шешу керек дегенде, айту тезірек жақсылық болып, осының бәрі жөнделіп кетсін деген мәселе ойдан туып отыр енді. Міне жерде мынандай да бір әңгіме бар, мысалға жалпы мынау әлемде осы медиаторлық қалай дамыған, Қазақстанда қалай? Енді шынбай өтірік пе, біздің Қазақстанда медиаторлықтың дамуы 2%, қайбір елдерде 90% дейді. Бірақ енді ол басқа елдерме, тіпті біздің маңайымыздағы елдерде медиаторлық тіпті жоқ екен. Онда ол 2% емес, 0% болып тұр ғой бұл енді. Сондықтан да бұның осы жерде әлемдегі медиаторлықтың дамуы бір, Қазақстандағы дамуды жаңа шетін айттыңыз, соны кәсіпқой және кәсіпқой емес медиатор деген ұғымдар бар ма? Осы сұраққа нетпес бұрын, жаңа елбасы деп жатырмыз, тағы да бір нені айтып кетейін, ол енді құпия емес, қазір интернет жүйелерінде айтылып жатыр. Қазір анау Украинадағы жағдайды бұрын соңды Минскіде қарастырылған, енді сол Минскіде ол шешімін таба алмай жатыр. Әлі ол Украинадағы жағдай әрі қарай әлі несін беріп жатыр деп, жаңа өзінің несін қиындықтарын көрсетіп жатыр. Соны Қазақстанға аудармақшы. Сирияның опытын көрді. Қазақстан қалай араласты, бейтарап үшінші тұлға болып, үшінші мемлекет ешқандай несі жоқ бұл жерде. Тура енді Украинаның сұрағын тағы да Астанада шешпекші. Енді кейбір елдер оны шамданып та жатыр енді, ондай да бар. Бұл керемет екен, соны айтты. Содан кейін кәсіпқой кәсіпқой емес, медиаторлар екі бірдей тұлға көрсетілген біздің заңымызда, медиация туралы заңда. Ол жерде көп жерде айтылады. Неге біз кәсіпқой емес медиаторларды неге араластырдық, осы ондай тұлғаға неге жол бердік? Кәсіпқой емес, олар ешқандай дайындықтан өтпейді, тегіннен тегін тағы деп айтып жатады. Ол жағында менің айтарым бар. Құқық қорғаушы ретінде, бұл жерде құқық қорғаушы ретінде кәсіби медиатор өзінің қызметін ақылы да ақысыз да көрсетеді. Ал кәсіби емес медиатор ақысыз, тегін кез келген дауда жүрген тараптарға өзінің қызметін ақысыз көрсетеді. Сосын бұл жерде көрмейсіз бе, біздің ненің депутаттардың алдында бас киімі шешкім келеді, шляпымды жаңа орыстар айтпақшы. Көрмейсіз бе, соның арқасында, кәсіби емес медиаторлардың арқасында кез келген тұлға, ол қаражаты болсын, қаражаты болмасын, жағдайы нашар болсын, тағы.
кез келген тұлғаның медиацияға деген несі медиаторға бара алады. Егер түк қаражат жоқ болса, кәсіби емеске барады, кәсіби емес көмектеседі. Яғни қысқасы бұның барлығы өзі еліміздегі мына халыққа көмектесу ғой. Бұл енді нағыз білмеймін, осы халықтың жағдайына ойғанда ең бір адамгершілік бағыттағы бұл жүйеме деп қалдым мен өзі, өйткені медиаторлық деген. Ал енді сонымен бірге бұны былай да айтады. Мысалға, мынау Қайрат Мәми өзіңіз білесіз, заң ғылымының ғалымы ретінде айтып отырмын. Заң ғылымының докторына билер соты әлемдік құндылық деп жатыр, иә? Не болмаса, мынау Салық Жиманов ағамыз академик, енді оны өзіңіз білесіз. Онда да мынау қазақтың билер соты бірегей сот жүйесі дейді. Сонда жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, осы Салық Жиманов ағамыздың Қайрат Мәмидің айтқан сөз сияқты біздің іргетасымыз осы кезінде қазақ даласында билер сотының болғаны деп. Енді оның әрине медиаторлықтың айырмашылығы бар ғой. Бұл жалпы үндес ретінде айтып отырмыз. Неге деген мен жаңағы сұрағым менің әлемде дамыған дедік қой. Сол қай елдерде дамыған? Бұл әлде бір медиаторлық әлемде бірдей ме? Жоқ, белгілі бір мемлекеттің медиаторлық дәстүрін үлгіге алып отырсыздар ма? Негізі осы бүгінгі күнгі қолданып отырған медиация заңындағы медиатордың тұлғасы, медиация рәсімінің институтының өзінің формасы қазіргі әлемде өзін көрсетіп келатқан форма. Яғни өткен ғасырдың 20 ғасырдың 50-60 жылдары басталған осы медиация рәсімі батыс елдерінде, Австралия, Америка елдерінде басталды. Ол жерде беделді кәсіпкерлер, үлкен корпорацияның басшылары өздері отырып шешкен. Біз неге сотқа барамыз? Сотқа қанша қаражат кетеді, уақыт кетеді. Заңгерлеріміз азына кешке шейін жүргізіп жүреді. Сотта сот шешім шығарады. Шешім шыққанша біздің барлық бизнесіміз тұрып тұрады. Нелері көп. Біздің бизнесімізге кедергілері көп ау деп есептеп, кез келген келісімге соңғы жағына дау пайда болған жағдайда тараптар өздеріне медиатор таңдап, медиация арқылы өз дауларын реттейді. Керемет. Реттемеген жағдайда, реттелмеген сұрақтарды мен ғана сотқа барады деп келісіп отыр дейді, қол қойды. Қандай керемет, е? Міне медиаторлықтың келегесі. Сол елдердің қазіргі күнгі статистикасы, медиацияға барған 100 тұлғаның 93-і сотқа деген жолды мүлдем ұмытады. Қандай жақсы, өзінің сұрағын өзі шешіп алды. Міне? Біреу шешкен жоқ. Ол белгісіз. Басқа біреудің шешімі. Ал өзі дауда жүргендіктен оған белгілі, даудың мән-жайының бәрі. Ана тұлғада, ол тұлғада онымен біраз уақыт жүр осы дауда, сондықтан олардың шығар жолы ең идеальный дейді көрсет. Ең мықты жол сол сонда таңдауға көмектесетін медиатор. Медиатор. Жаңағыны келісімшарттың аяғына қоюының айтуыңыз маған үлкен жаңалық. Қандай керемет. Бұл кәдімгі өзіміз айтқан дамыған елдің бір белгісі ғой тағы да, қараңыз. Енді бұл мына қалай деп айтсақ болады, кәмелетке толған адамдарға байланысты көп мәселе ғой. Бұған тағы да айналып келеміз. Өйткені бұл жай ғана қызық емес, құрметті қонақ. Бұл өміршең дүние ғой. Бұл бүгін менімен сіздерге керек, бүкіл біздің халқымызға керек мәселе ғой мынау деген. Қараңыз, сотқа жеткізбей ағайыншылықпен жағы. Содан кейін бағана мынандай бір сөз бар, мен оған өзім соншалықты қанағаттанбадым, оның керегі жоқ. Мысалы, өйткені онда ұстаз бар, басқа тәрбиешілер бар, керегі жоқ. Мына мектептегі медиаторлық деген әңгіме шығып жүр. Жоқ, әлде бұл алдын ала осындай үлкен мәдениетке үйренсін деген нәрсе ме? Жоқ, кәдімгі медиаторлық деген отырғыз қойып мәмілеге келтірсін деген сөз бе? Бұл не бұл? Осыдан біраз уақыт бұрын жоғарғы сот 2013 жылы ұмытпасам, жоғарғы сот үлкен бір халықаралық көлемде кездесу өткізді. Сол кездесуге Германия елінен өкілдер келді. Судьялар келді, медиаторлар келді. Ол жерде судья-медиатор деген ұғым бар. Көп елдерде судья-медиатор деген ұғым бар. Америкада бар. Судья керек кезде судья болып отырады.
медиатор деп таңдаса, несін шешіп, бас киімін шешіп, тараптар отырған столға отырып, медиация рәсімін бастайды. Керемет, керемет. Сол Германия елінің медиаторлары айтады. Біздің елімізде дейді, эксперимент түрінде бір штатта, бір округта мектепті бітіретін балдарды сөйлесу тәсілін үйреттік дейді. Міне мәселе қайда. Дауды басқару тәсілін үйреттік дейді. Міне мәселе қайда. Сосын 10 жылдан кейін сол округты тексерсек дейді. 10 жыл бұрын статистиканы жинаған қанша даулар тіркеліп жатыр сол округта. 10 жылдан кейін тексерсек 37%-ға сотқа жүгіну түсіп кеткен. Керемет, керемет. Анау тәрбиеленген балдар дау болған кезде өздерін қалай ұстау керек, қалай сөйлесу керек, қалай келісу керек, қалай сөйлесу. Өзі де біледі ғой. Иә, ол дауды басқаруды біледі, еще даудың ішінде жүрген кезде не істеу керек. Өзі егер кейін бизнесмен болса, келісімшарттың артына жазып қояды ғой. Анандай дау болатын болса, дауды не етеді. Сөйтіп, сол жобаның арқасында тағы да белгілі болды. Адам болғасын жерде дау болмай тұрмайды. Әрқайсымыз әртүрліміз. Біреуге ақ болса, біреуге сұры болып көрінер заттар тағы. Сол сықылды дау пайда болған жағдайда анау ілім алып, мектептен ілім алып, сынып барысында ілім алып шыққан қалай сөйлесу керек, қалай отыру керек, қалай тұру керек, тағы. Адамның миы екі бөліктен тұрады, әрқайсының функциясы әртүрлі. Адамның миы екі бөліктен тұрады, әрқайсының функциясы әртүрлі. Сол қай бөлігіне жақындап отыру керек, ер адам болса қалай сөйлесу керек, әйел адам болса қалай сөйлесу, сол бәрі тәсілді біз медиаторларға үйретеміз негізі. Сол тәсілді анау балалар оқып шыққан мектептен. Қалай сөйлесу керек, келіссөз қалай жүргізу керек тәсілдерге. Сондықтан бұл мектептен бастау артық емес деген тұжырымдасыз ғой, иә? Ал енді жаңа өзіңіз бастап кеттіңіз, мен сол сұрақты қояйын деп дайындап отырғам. Мына жерде бағана жақсы мағынада айттым, енді замандасым екенсіз, содан кейін қалжыңдап айтып отырмын ғой, сіздің мына атағыңыздан, мынау жасаған жұмысыңыздан аты көдеген қазақ ол жақсы мағынада айтып отырады оны. Өйткені көп еңбек сіңірген және де көбі мынау халықаралық деңгейде. Енді сол көп қызметіңіздің бірі, міне мен жерде мен оқып отырмын, мынау тренер деген, медиатор тренер. Сонда мына жерде 5 жылда 100-ден асқан курста мысалға болған. Не болмаса, сіз ана практикующий медиатор дегенде, мынау күнделікті өзіңіз араласып жүрсіз бұл жұмысқа дегенде, жылына 200-ден астам осындай медиаторлық қызмет атқарғансыз мысалға. Енді бұл ескі ақпаратта болуы мүмкін, жалпы бағытта айтып отырмын. Сонда сізден қалай бұл ресми түрде ме, қалай оқытасыз? Мынау тренер медиатор деген кім? Ол тренер медиатор кім бола алады, кәсіби медиатор кім бола алады? Ол туралы мемлекеттің арнайы қаулысы бар. 2011 жылы заңға қол қойылған жылы заң күшіне енбес бұрын сол қаулы дүниеге келді. Ол қаулыда нақты көрсетілген. Медиатор тұлғасы кім бола алады, кәсіби медиатор? Қандай оқудан өту керек? Ол оқудың несі бағдарламасы толығымен сол неде қаулыда көрсетілген. 770-ші қаулы 5-ші шілдеде дүниеге келді 2011 жылы. Кәрім Мәсімов мырза қол қойды сол кезде премьер-министріміз. Сол қаулының ішінде көрсеткен тренер медиатор деген кім? Тренер медиатор деген 3 бірдей оқудан өткен тұлға. Біріншісі жалпы курс, екіншісі арнайы мамандандырылған курс, медиация курсы, үшіншісі тренер медиатор курсы. Негізі ол тренерлік атақты мен Испания, Болгария елдерінде оқып жүріп алдым. Сосын осы жерде ратификация не өттім, жаңағы не дейді? Тіркелдіңіз қайтадан біздің заңға сәйкес. Заңға сәйкестендіріп сертификат алдым. Сондай тұлға ғана тренер болады. Негізі соңғы кезде біз, жаңа сіз айтып отырсыз 200-ден астам деп. Негізі осы өлкеге, Семей өлкесіне келмес бұрын санағанымда 362 медиация өткізіппін. Соның екеуі әлі жүріп жатыр. 360-ы біткен медиациялар. Соның 94% ортақ келісімге келіп бітті. Ол үлкен нәтиже болды, үлкен нәтиже. Небір даулар болды. Үлкен компаниялар, ірі компаниялар даулар болды. Бір үлкен компанияда ол жерде, осы жерде екінші Жаңаөзен болады деп
кейбір скептиктер айтып отыр. Сол дауда мен сол жағдайда сол үлкен компанияның басшыларымен, несімен жаңағы құрылтайшысымен, кәсіподақ өкілдерімен 5 күн жұмыс істедім. 5 күн. 5 раунд дейміз ғой енді біздің айтқанда. 2 раунд. Алматы қаласында 3 раунд жаңағы үлкен компанияның өзінің орналасқан жерінде, оңтүстік жақта. Әр жағдайда неден шыққаннан кейін қол қойып, ортақ келісім келіп, бәрі келісімдердің қолдарына алып, біткеннен кейін тағы ойланамын. Егер осы медиаторымыз не болар еді? Мүмкін жаңағы жаңа айтпай жақсы жоқ деп жаңағы скептиктердің айтып жүрген екінші жаңа өзіңіз болар ма? Деп аузымды ашып қойдым. Сондай кезде тағы да елбасын еске алып, қандай мықты шешім осы көрегендігі. Сол осы медиация заңын елімізде қабылдаған. Міне керемет. Ал енді мен тағы да мынандай бір практикалық сауал қояйыншы. Мысалы мен міне ертең медиатор болғым келді, сіз маған сабақ бере аласыз ғой енді. Сонда сабақ бергенде сізде қалай, оның белгілі бір бағдарламасы бар ма, ол бір сертификат бере ме, жоқ Тұрсын мырза өз былай-былай өткізесіз деп 1-2 сағат шай ішіп қойы бере саласыз ба? Бұл өзі медиаторлыққа дайында өзі қалай, бұның жүйесін айтыш? 1-2 сағат шай ішіп деген сразу исключаем. Себебі медиацияның жұмысы ол кәсіп. Анау дауласушылардың олар тағдыры, олардың ішінде олардың өздерінің өмірдегі ең мықты деген жаңағы күрделі деген сұрақтармен келуі мүмкін. Егер дайындығы болмаса шешкеннен біз дейт алмаймыз. Ол оқу форматында, ол бағдарлама жаңағы үкімет тарапынан айқындалған, сол бағдарлама бойынша жүргізіледі сабақ. Бағдарлама бар. Бағдарлама бар. Сол бағдарлама форматында қақтығыс деген не? Қақтығысты болдырмау үшін не істеу керек? Қандай сөздер қақтығыс қалып келеді? Қандай іс-әрекет қақтығыс қалып келеді? Соның бәрін майдалап, бәрін өтеді. Сонымен бірге, сосын жаңағы жоғарыда айтып кеткендей, қалай оларды басқару керек? Бізде кейбір жағдайларда, оны медиатордан басқа ешкім істей алмайды. Кейбір жағдайларда тараптарды бір-біріне көрсетпей, бөлек бастап, бөлек ортақ келісімге келтіре аламыз. Оны ешкім істей алмайды. Сот, тергеу бәрін жинайды, ашық жағдайда бәрі өтеді. А бізде ондай да форматтар бар. Тәсілдер бар, қалай көрдіреді. Сондай тәсілдерді қалай жүргізу керек? Медиацияны қалай жүргізу керек? Қалай кісімен сөйлесу керек? Үлкен ғылым ғой бұл енді. Бұл ғылым. Адамның тұлғасына қарап отырып, ол адамды қалай оқуға болады? Сократ айтқан екен. Скажи мне что-нибудь, я хочу тебя увидеть деп. Адамның бетінде ғана 60 бұлшықет бар. 10 мың мәлімет береді. Беті. Адамды оқуға болады. Ой, парма. Төбесінен таванына шейін жатқан мәлімет. Адамның 15 минут, 20 минут уақыт сөйлесіп, ішкі жан дүниесін білуге болады. Медиатор деген мына бір керемет нәрсе болды ғой, бұл халыққа да көңілсіз. Ал енді сонда қараңызшы, сіз енді жаңағындай қаншама таратып айттыңыз, осының бәрін оқыттыңыз. Соның кейін сіздің көңіліңізден шықты жаңағы оқыған тыңдарман, тыңдаушы, медиатор боламын деген. Соның кейін ол мен бітірдім дегенде қолына бір қағаз ала ма? Негізі кәсіби медиаторлар сертификат алып, ол сертификатпен кәсіби медиаторлар ұйымының реестріне тұрады. Кәсіби емес медиаторлар оқудан өтпейді, алайда жергілікті атқарушы органның реестрінде тұрады, әкімдіктердің. Ауыл әкімдігі, қала, кент, аудан әкімдіктерінде реестр жүргізіліп отыр. Біздің Семейде де реестрлер бар. Кеше осы бүгін түске дейін, кешеде осы жердегі халық ассамблеясының ішіндегі кәсіби емес медиаторлармен жұмыс жүргіздім біраз. Олар бұл неге реестрге тіркеліп кәсіби емес болғанымен арнайы оқу өтпегендіктен көп нәрселер оларға белгісіз. Менің бар ойым соларға кішкене жеткізу, что медиатордың кәсібіне шетелде 5 жыл, 6 жыл оқиды. Институт бітіреді. Себебі бұл жатқан тәсіл, жатқан технология. Адамды ішіндегісін біліп алу, ол
оңай нәрсе емес. Оңай нәрсе емес. Ал енді қараңызшы, Жанділдә мырза, мынау әңгіме дегенің шындығында мынау тереңдеп бара жатыр да. Сонда бұл осындай жаңа сіздің сөзіңізді ұққаным, бұл медиациялық тәртіптің мақсаты мынау тараптардың шиеленіскен деңгейін төмендету, даудың екі жағын қанағаттандырып шешімге келу деген сияқты бір қорытып айтсақ та былай. Сонымен бірге қараңыз. Сіз осындай дайындайтын мүмкіншілігіңіз бар. Сонда деймін-ау, шет елдерде тұтас бір институт бітіреді деген. Сонда бізде осындай медиаторлар дайындайтын жеке институт, бір орталық бар ма? Жоқ, мына өзіңіз басқарып отырған, мынау Қазақстан медиаторларының мысалы одағының бас директорсыз ғой. Сонда осы бір жүйеге түскен бе? Мысалға бір тыңдап отырған адам оқысы келетін болса, кәсіпқой оқыту үшін сол жеке сізге шығу керек пе? Жоқ, белгілі бір аты аталған бір институт сияқты бір мекеме институт бар ма? Ол қалай өзі бұл? Арнайыланған институттар, оқу орындары жоқ. Негізі бұл заңымызда былай деп көрсетілген. Тағы да осы кішкене шолу жасап жіберейін, бәрімізге тағы түсінікті болу үшін. Бұл жерде медиаторлардың қызметі қоғамдық ұйымдарға, үкімет емес ұйымдарға, коммерциялық емес ұйымдарға жүктелген. Бұл салаға мемлекет араласпайды. Сосын дайындауында сол үкімет емес ұйымдары, медиаторлар ұйымдары дайындайды. Тренерлер. Қазіргі ПАКА форматы, ПАКА деп қазіргі формат жаңағы 48 академиялық сағат. Бірақ мен өз басым 700-ден аса медиатор дайындадым, біздің ұйымда тұрған. Олардың бәрі бірдей, бәріміздің көз жеткізгеніміз 48 сағат өте аз. Бұл жатқан тәсіл. Шетелде жаңа отырмын, институттар бітіреді. Сондықтан осы қазір сөз болып көтеріліп жатыр. Кеше жұмыс тобында бізде ұсынысымызды айттық. Осы оқуды жоқ дегенде 1 жылға шейін, немесе 2 жылға шейін созып. Сосын оқу бітіргеннен кейін стажировка нету жаңағы, бейімделу, осы кәсіпке бейімделу. 3 ай болсын стажировкадан өту. Сондай сықылды мақсаттар біздің өзіміздің немізде тұр. Оны айтып жүрген жерімізде. Себебі 48 сағат өте аз. Бұл деген адам негізі сол дауласушы тұлғаның өзі ол күрделі адам ғой. Ішкі жан дүниесі тағы оның көптеген сұрақтары бар. Кеше ғана бір кісі келіп, бір сұрақпен келді, жарты сағатта 40 минутта сөйлестік. Ол сұрақтан 5 сұрақ шықты. Яғни бір дау, кәдімгі қарапайым десем де болады енді, оны да кездесіп жүретін дау. Былай қарасаң, бір тақырып, сол дау. Оның бұрыш-бұрыштарын шығарған кезде тыңдап отырып, 5 бірдей негізін шығарды. Сол дау неден шығып отыр? 5 бірдей жағдайдың арқасында мына дау шығып отыр. Соны тұлға айтты. Міне қараңыз. Ал егер сотқа барған кезде тек қана сол жаңағы талап-арыз бойынша ғана қаралынады. Сол талап-арызда не көрсетілді, сол ғана талқыланады, сол бойынша шешім шығарады, артық кете алмайды. Біз медиация барысында бір сұрақпен келеді тұлғалар, бірнеше сұрақты барлық қырынан қарастырады. Анау келісім, жаңағы соңғы келісім, соңғы қағаз тараптардың қол қойып, дауға нүкте қоятын қағазы. Сол қағазда тараптардың, ол қағаз тараптарға бірдей түсінікті болып, сол қағаздың жазылғандар нақты ашық көрсетіліп, ашық болғанда жаңағы түсінікті көрсетіліп, сөйтіп кетеді. Өткенде бір ерлі-зайыптылар жүгінді, ерлі-зайып болған. Ортада бір ғана бала бар екен, сол баланың 5 жасар қыз бала, сол баланың қай мектепке барып түседі. Енді ажырасқан әке-шешелері. Ол бала қай мектепке барып түседі. Қай мектепте оқиды, садикке барып жүрген бала. Садикке кім ақшасын төлейді? Мектепке қай мектепке түседі? Ол мектепке кім апарады, кім алып келеді? Сосын ол бала, қыз бала әкесінің несін ата-әжесіне жылдың қай уақытында барады? Ол сапарды кім оны апарып алып келіп жүреді? Мектепті бітіргеннен кейін қай елге барып оқуға түседі? Қандай оны кім төлейді? Соның бәрін жазғанда 8 бет болып шықты.
Ой, пармай десеңші, бұл адам тағдыр деген осы ғой міне. Үйленем деген жағдайда қай тарап қандай немен жаңа әкесі қанша пайыз, анасы қанша пайыз қаражат құяды үйлену тойына. Неде мектептен шығар кезде, выпускной бал дейді ғой қазір, выпускной заманның несі, выпускной балына кім киіндіреді, кім қаражат бөледі, соның бәрін шаққан кезде 8 бет келісім шықты. Енді қалай болғанда да жеңілдік қолдарға. Әйтеу шатасы ұрысып жүргеннен көрі, жай қолында қағазы бар ғой өздері. Мен бір кереметі, медиатор арқылы екеуі ортақтасып отырып, соған өздері мойын ұсынып отыр ғой, мынау қарасаңшы. Сосын біздің елімізде тағы ерекшелік медиация жағынан. Біздің еліміз көптеген елдерде ол жоқ. Дамыған елдерде де кейбіреулерінде ол жоқ. Біздің елдегі медиацияны қылмыстық істерге де араластырды. Ресейде медиация заңы бар, бірақ қылмыстық іске араласпаған. Тек қана азаматтық қарым-қатынас. Осы да көп жерде, кейбір жерлерде сөз болады. Осыдан ұмытпасам 4 жыл бұрын, 2013, 5 жыл бұрын, 2013 жылы бір үлкен онлайн конференция болды. Ол жерде жоғарғы соттың басшылығы, юстицияның басшылығы, әділет министрлігінің басшылығы, сосын тағы бір орган болды, прокуратураның басшылығы. Үлкен конференция өтті Қазақстан бойынша. Сол жерде бір ауданнан, облыстан бір тұлға сұрақ қойды. Біз неге медиацияны қылмыстық іске араластырдық? Қылмыстық іске араластырып, біз оларға қылмыскерге, получается, біз оны жағдай жасап отырмыз қарай қылмыстығы. Сол кезде есімде жоқ, соттың төрағасы немесе сол прокуратура басшысы микрофон алды былай жауап берді. Қараңыз деді, ауылдық жер, көрші. Көршінің баласы, екінші көршінің несінің қорастан тауық ұрлап кетті, там қойын ұрлап, сойып сатып жіберді, базарға сатып жіберді. Егер олар келіспеген жағдайда не болады? Ойлап қараңызшы. Бала сотталады. Может, олар құда жекжат шығар. Аралары быт-шыт болады. Сол бізге керек пе деді. Керемет айтылған. Көрдіңіз бе? Сол қылмыстық іске өткенде бір 11 бала қылмыс жасап, осы Қарағанды облысында араласып сот арқылы ортақ деңгейге келді. Сонда айтайын дегенім. Сосын біреулер айтады маған. Олар енді 11 бала ауыр істерге не керегі бар осы медиация? Мен айтамын, сіз білесіз ба, сол 11 баланың ішінде 10 бала бірінші рет жаңағы ала жұптаттаған. Олар қылмысты нетпеген, попытка дейді ғой, сол әрекет кезінде қолға түсіп жауапқа тартылған. Айтамын, сол 10-ның 8-і енді ғана үйленген. Үйінде әйелі бар, кішкентай баласы бар. Қараңыз, егер соларды сотталған жағдайда зардап шегет әйелі, зардап шегет кішкентай баласы, өзі еш уақытта ешқандай дұрыс қызметке орнына салмайды. Мемлекеттік қызмет жол жабық. А медиация арқасында бір рет аттады. Бәрі шешілді. Енді аттады екен деп, оны соттап жүрген жағдайда бүткіл болашағына крест қойылады. Жаңа елбасы айтқандай. Ты корову украл, может договоримся? Ты вернешь эти деньги деп медиатор айтады. Сол сықылды. Бұл жерде қылмыстық іске араласқанның өзіне мен еліміз үшін қуанып отырмын, елбасы үшін қуанып отырмын. Қандай мықты көзқарас? Ой, қандай керемет. Жанында мырза, жәке, мен мына сіз елбасыныкіне еңбегіне қуанып отырсаңыз, бүкіл халықтың өзі таңдап қойған президенті ғой, бүкіл қазақ елін әлемге танытты. Мен шынын айтайын, сонымен бірге сол елбасының идеясын дамытып отырған Жанділда мырза, мен сізге қуанып отырмын. Мына қараңызшы, бір сізге мынандай мысал айтайын. Ал енді сіз осы Қазақстан медиаторлар одағының бас директорысыз, иә? Сонда бұл жаңағы мемлекеттік емес ұйымдарда, басқада. Енді бұны бұлай жасауға келіңкіремей ме сіз? Енді баяғы әрбір ауданда бір медиаторлық орталық деген бе, бір жүйеге түсіруге, мына сіздің беделіңізбен, мына сіздің тәжірибеңізбен осыны келтіруге болмай ма? Әрбір ауылда жүрген адам ауданда, ауданның орталығында бір жерде Аягөзде медиатор бар екенін білетіндей қылып. Осындай жолға қойылған ба, жоқ бұл болашақтың ісі ме? Негізі бұл жерде тағы бір кішкене сұрақтың ұшы шығып отыр. Негізі медиаторлардың жұмысын жарнама жасау
ол ешқандай мемлекеттік нелерге жүктелмеген органдарға. Алайда біздің өзіміздің ұйымымыз 21 жобаны жүзеге асырдық. Осы 11 жылдан бастап бүгінге шейін 21 жоба. Өткен жылдары Дін істер министрлігі, азаматтық қоғам министрлігі, Дін істер және азаматтық қоғам министрлігі 2 айлық жұмысқа бізге үлкен қаражат бөлді. Ол конкурс қылып жариялап, біздің ұйым ұтып алды. 30 миллион теңге болды. 28 миллион 701 деме. Соның 2 айдың көлемінде біз сол кезде тағы да жаңа ресейлік таныстарымыз, әріптестеріміз бар ғой. Олар Жанат Жигулевич, вас поздравляю, вас снова так поддерживают, так хорошо поддерживают. Это же Казахстан деп қоямын. Олар кішкене қуанып, кішкене нетіп қарайды бізге. Надо же, сіздерде қатты жақсы келе жатыр, потому что үкіметтің қолдау. Айтайын дегенім, сондай жобалардың бірінде біз бір 25 секундтық бейнеролик шығардық. Ол жерде Біріккен ұлттар ұйымының Қазақстанда даму бағдарламасы бар, ұйымы, халықаралық ұйым. Сол ұйым қаражат бөліп, сол қаражаттың ішінде, сол жобаның ішінде бейнеролик түсіру керек болды. Қазақша, орысша и орталық телеканалда насихаттау. Сол кезде неткен анықтаған бір жайт, ол сол 24 секундық қазақша, 24 орысша, соны 48 рет бір айдың көлемінде нетіп трансляция жасауға келісе бастадық. Бір каналдың құнын естіген кезде құлап қоздадық. Сосын екінші бір канал тауып алдық. Ол да орталық каналдардың бірі. Оның рейтингі енді екінші орында тұр. Сол 48 рет айналдыру үшін жарты миллион теңге төледік. 500 мың теңге. Ойпырмай, енді ыңғайсыз. 48 секунд, 48 рет. Сол, енді мен аттарын айтпай қой, соның басшысы, сонда осы медиатордың керек екенін біліп, соған бір медиаторлық қызмет көрсете алмады, соның қызық. Мынау енді Жанат Ажығалиұлы, шіркін-ай десеңізші, мынау жаңа қызық келе жатыр, құрметті көрермендер. Шындығында мен мынандай мәселе, оны қазір айтамын, бір түйін 5-10 минут уақытымыз бар. Бірақ мына сіздің алдыңызда бір кітап тұр. Ол не қылған кітап, соны айтып отырыңызшы. Бұл елімізде, біздің еліміздегі ең алғашқы оқулық. Медиация негіздеріне кіріспе деген оқулық. Бұл оқулыққа нелердің редакторларының бірімін. Бұл жерде Нұрлан Кенжебекұлы Ерімбетов бастаған авторлар, Дос Көшім азамат, сосын мен және конфликтолог неміз бар, медиаторымыз Бақыт Дәулетхан қызы деген. Осы топ бастаған авторлар осы неге алып келдік. Негізі бұл жерде билерді салып қойғанымыз тағы талқылап отырғаным. Бұл жерде кішкене өзіміздің тарихымызға кішкене шолу жасап, тарих арқылы бүгінгі заманның қазіргі медиация институтының несіне пішінін алып келдік. Бұл жерде шетелдікте тәжірибелер көрсетілген. Сол қазіргі енді ойланып жүрген бір неміз, ойланып жүрген осы авторларымыз, тағы беделді азаматтар ойланып жүргеніміз. Қазақстандық медиатордың форматы қандай болу керек? Ол үш тілді білетін болу керек па? Ол салт дәстүрді білетін болу керек па? Барлық этностардың тағы. Қандай болу керек? Сол бізді қазір ойландырып жүрген. Үлкен бұл ғылыми бағыт екен. Енді біз не дейміз? Жанат мырзаға айтамыз. Шындығында да мен көрермен бір мәселені ұқтым мен өзім. Сіздер де тыңдап отырсыздар ғой. Жалпы өмір болғасын әртүрлі жағдай болады. Одан ешкім қашып құтылмайды. Сондықтан бастарыңызға әрине қиындық түспесін. Бір әртүрлі жағдай болған жағдайда жаңа біздің қазір айтады қонағымыз осы семейге келіп отырғаны, осында да бұл кісінің ашып отырған сала жүйесі бар екен. Сол медиаторға шығып, өзіңіздердің мәселелеріңізді шешіп алуға тырысыңыздар. Әртүрлі қиын жағдайды шешудің бұл керемет дамыған, өркениеттің жол екенін көрсетіп отыр. Сондықтан да біз не айтамыз? Жәке, мынау сізге үлкен рахмет. Мынау енді сіз шын мағынасында
бұл біздің тәуелсіз қазақ елін жаңа бір деңгейге көтеретін саланың басында жүрсіз. Біз сіздің ісіңізге сәттілік тілейміз. Бірақ дегенмен де сіз мына бүгін қара шаңырақ қазақтың мынау Абайдың еліне келіп отырсыз. Сол бір-екі минут уақытыңыз бар. Соқтан семейліктерге арнап қай жерде ашылып жатыр, бұл жердегі өкілдеріңіз немен істейді? Жалпы семейліктерге өзіңіздің қандай айтатын лебізіңіз бар? Міне сізге рұқсат. Негізі, енді мен оны тексеріп көрген жоқпын, бірақ айтады екен, Қытай елінде әр 10-шы адам медиатор деп. Сол сықылды өзіміздің егер осындай қызметке дайынбыз деп санасақ өзімізді, әрі қарайда неге қоғамға деген өзіміздің үлесімізді қосқымыз келсе, бұл медиаторлық кәсіп бәрімізге де керек десем қателеспеспін. Себебі өмір болғасын біз аздан кешке шейін келіссөз жүргіземіз. Сондай жағдайларда әдемі кез келген сұрақты әдемілеп реттеу үшін ол сондай тәсілге үйрену керек деп өз басым санаймын. Негізі осы Семей өлкесіне келген басқа бағыттарымның бірі ол осы жерде Қазақстан Халық Ассамблеясының ішінде бізге арнайы бөлме бөлініп, жағдай жасалынып, сол бөлмеде барлық медиаторға керек жағдай жасалынған, компьютер, техника тағы. Сол бөлмеде аптаның 5 күнінде кез келген сұрақтарымыз бойынша тегіннен тегін кеңес алып, тегіннен тегін нелер ұсыныстар алып деген сықылды қалай дауларды реттеу керек, сондай мүмкіншілігіміз бар осы қаладағы Халық Ассамблеясының ішінде. Сонымен қатар сол кабинетті ашуға байланысты ашуды бетке ұстап келген, сол ашу форматында біз Халық Ассамблеясына меморандумға отырып, әрі қарай осы салада жұмыстарды осы Семей өлкесінде, Семей өңірінде, жаңағы Абай атамыздың өлкесінде әрі қарай дамытуға бет бұрып отырмыз. Әлі де болса біз курстарда жүргіземіз, сосын нелерге тараптарға өз көмегімізді тигізуге дайынбыз. Бейбітшілік өмір тілеймін бәрімізге. Көп рахмет, ағамызға рахмет. Осындай кездесу ұйымдастырып отырған аман есен, еліміз тыныш болып, аспанымыз ашық болып, өлкемізді қуантып, елімізді қуантып жүре берейік. Ой, Жанділда Әжіғалиұлы, сізге үлкен рахмет. Аңды жақсылықта кездесейік. Құрметті көрермен, мына бізге келіп өзінің ойымен бөліскен, жаңа бір бағытты бастаған Жанділда мырзаға, отбасына, еліне береке тілейік. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.